Риясыз әңгіме бүкпесі шындық. Елім деген әр азаматтың елдік мүдде жолында көтерген мәселесі сіз бен біз үшін де маңызды. Арма көрермен арнада қоғам үні бағдарламасы тізгіндемен Амангелді Атабайұлы. Қымбатты телекөрермен, өздеріңізге белгілі елімізде 2023 жылдан бері ресми түрде Әкелер күні аталып өтіліп келе жатыр. Жыл сайын маусым айының 3-ші жексенбісінде аталып өтілетін бұл күн биыл 21-ші маусымға сәйкес келіп отыр. Жалпы әкелер күні деген не мағынаны береді және жалпы бұл күнді атап өтудің қандай маңыздылығы бар? Бұл сұрақтарға жауап беретін студияның спикермен таныс болыңыз. Қазақстанның әкелері Республикалық әкелер қоғамдастығының құрылтайшысы және Ақтөбе облысы әкімі жанындағы елдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссия мүшесі Тобылбаев Еркін Теміржанұлы. Кеш жарық, қош келдіңіз. Қош көрдік. Көргенімізге қуаныштымыз. Уақытыңызды бөліп келгеніңізге рахмет. Бүгінгі 50 минут сізбен менің көлемімде болып отыр. Дәл осы 50 минутта біз әкелер мектебі, әкелердің қоғамдағы орны, феминизмдік көзқарас, феминизмдік қозғалыс деген сұрақтарға жауап іздемекпіз. Жалпылама әкелердің атынан сөйлемексіз, сондықтан бүгінгі сіздің жүгіңіз ауыр болмақ. Қымбатты телекөрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирде жұмыс істейтінімізді естеріңізге сала кетейік. Әдеттегідей телефон номер төменде көрсетілген 22 11 55, қала коды 71 32. Тақырыпқа қатысты қояр сауалыңыз болса, міндетті түрде қоңырау шалыңыз. Сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз және міндетті түрде қабылдаймыз. Ал телекөрермендерімізден сұрақ келіп түскенше, алғашқы сұрақты өзім қойғым келіп отыр. Жалпылама әкелердің атынан сөйлейсіз дедім, өйткені сіз Қазақстанның әкелері қоғамдастығының құрылтайшысыз, республикалық деңгейдегі. Бұл қоғамдастықты құрудағы басты мақсат не болды? Және қоғамдастықтың негізгі жұмыс функциясы, атқаратын қызметі қандай? Осыған тоқтала кетейік. Ең бірінші 2020 жылы елбасының күн түскен кезден карантин уақытында 2020 ақпарат және қоғамдық даму министріне бізге ұсыныс түсті. Қазақстанда 200-ге тарта әкені арнайы оқыту, тренингтер өткізу. Оны ең бақытты қоғамдық қоры жүргізді онлайн түрде. Біз басында көп аса мән берген жоқ едік, бірақ кейін сол қоғамдастықтың оқыту барысында өзіміздің қандай әкелер екенін, статусымыз қандай екенін, ер адамның отбасы тәрбиесіндегі кемшіліктердің көп екендігін көре отырып, солай біз 200-ге тарта әке жиналып, 2021 жылы сәуір айында осы қоғамдастықты ашуды шештік. Қоғамдастық негізгі миссиясы отбасындағы әкенің рөлін дамыту, қоғамдық деңгейде көтеру, әкенің статусын бала алдында болсын, қоғам алдында болсын, мойындатуға бағыт бағдар беру. Сонымен қатар жалғызбасты әкелерге көмектесу, сонымен қатар әке тәрбиесін көрмей жүрген балаларға да ықпал еткізу. Болашақта олар да әке болады, олар да отбасы құрады. Соларға белгілі таңда тәжірибе жөнінде болсын, тренингтер болсын, кездесулер болсын, оларға ақыл кеңестерімізді бөлісу, сонымен қатар қоғамдағы төмен түсіп кеткен әкенің рөлін сәл болса да көтеруге қадам басу. Әрине бұл қоғамдастық жұмысы қоғамдық негізге жүреді, себебі біз ол үшін белгілі таңда қаржы немесе гранттарға әлі қатысып көрген жоқпыз. Біз осы қоғамдастық ашудағы басты мақсатымыз, яғни отбасындағы әкенің рөлін көтеріп отырып, әкенің ықпалын Қазақстан дамуына бағдар ретінде ұсыну болып табылады. Ал бұл мақсат қаншалықты деңгейде орындалды және сіз сөз басында айтқандай 200 әке деген бұл республика бойынша ма, әлде тек Ақтөбе облысы бойынша ма? Республика ол кезде республикада 17-18 облыс болды, одан кейін 20 облысқа дейінге көтерілді. Республика бойынша 200 әке тарта бас қосты. Қазақстанда әр облысы кем дегенде 5000 әкелер осы қоғамдастық бойынша жұмыс жасап келе жатыр. Әр облыста? Әр облыста. Прогресс? Прогресс бар. Себебі прогрессі басым болуына ең бірінші кезекте біз осы қоғамдастық 2021 жылы аштық. Ол кездегі жағдай, қазіргі жағдай қарағанда қилы заман болды. Себебі ол кездегі жағдай онлайн оқыту, желілік байланысты орнату. Сол кезде біз көбінігіп онлайн түрде жұмыс жасадық, және де жергілікті атқарушы органдарға өз ұсыныстарымызбен келдік. Осы жерде басы айтып кететін жайт, 2021 жылы біз қоғамдастыққа ашып келген кезде Ақтөбе қаласы білім бөлім басшысы Орақова Меткүл Қосымбаева Меткүл ханым бізге тікелей көмектесіп отырып, Ақтөбедегі 87 мектептің есігін ашып беріп, әкелер мектебін ашу ықпал етті. Ол жерде біз әкелермен жеке кездесе отырып,
жиналыстар өткізіп, тренингтер өткізіп, өзімнің қоғамдастық мүшелерінің санын одан әрі арттыра түстік. Соның нәтижесінде біздің қатарымызға адвокат әкелер де қосылды, біздің қатарымызға жұмысшы әкелер де қосылды, біздің қатарымызға заңгер әкелер де қосылды, біздің қатарымызға қарапайым еңбек адамдар әкелер де қосыла отырып, олар өзінің білгенін отбасыға кездесуге жұмыс жасады. Біз тренингте үйренген барлық затымызды оларға үйреттік, олар әрі қарай жеке кездесу. Кейін облыс деңгейінде біздің есігіміз аша бастады. Оның ішінде Мұғалжар ауданында, Темір ауданында, Айтекебе ауданында, Алға аудандарында әкелермен кездесіп отырып, мысалы Алға ауданында әкелердің аллеясы ашыла бастады, мектептердің өздеріне. Әкелер бұрыш ашыла бастады. 2022 жылы 22-23 оқу жылда біз осы Ақтөбе қаласы көлемінде өнерлі әке деген байқауды өткіздік. 2023 өнерлі әке. Өнерлі әке деген байқауды өткіздік. Бұл байқаудың негізгі авторы қаламыздың белгілі депутаты, халық қалаулысы Жанал Ағаш болып табылады. Осы кісімен тікелей ақылдасып отырып өткіздік. Ол өнер әкеде біз 5 функциялы әкеден таңдап алдық. Оның ішінде ханшайымдар әкесі, өнер әке, заманауи әке және мотиватор әке деген функцияны. 2023 қала көлемінде Ақтөбе қаласы әкімдігі кең көлемінде тұңғыш рет Ақтөбеде әкелер күнін тойлаған кезде, республика әкелер күнін тойлаған кезде, осы өнерлі 18 әкені біз тиісті дәрежеде қала көлемінде гала концертпен, көрмемен марапаттаған кезде қаладағы бір үлкен серпіліс деп есептеуге болады. Себебі осындай қоғамдастыққа қосылуға жөнінде кейбір әкелер тарапынан өтініш түсе бастады. Қазақстанда енді сонымен қатар біз осы қоғамды аша отырып, өзіміздің әкелерімізді белгілі бір мемлекеттік саясатқа араластыруды жұмыс жасап келе жатырмыз. Нақты қандай саясатқа? Мысалы Ақтөбе қаласы болсын, облысы болсын, әйелдер іші және гендерлік демография деген саясат жөнінде комиссия бар. Сонымен қатар кәмелетке толмағандар жөнінде комиссия бар. Сол комиссияларға мүше ретінде қабылдатып отырып, яғни ол жердегі проблема әйелдің проблемасы, ол жердегі проблема негізі отбасыда мәселе көтереді. Мен мысалы қазір бұрын 2026-ға дейін мен қала көлемінде жұмыс жасадым, комиссия мүшесі. Кейін 2026-тан бастап облыс көлемінде жұмыс жасап келе жатыр. Осы комиссияда жүре отырып, халықтың арасындағы негізгі проблемалардың бар екендігін көреміз. Және соны шешуге атсалысатын боламыз. Кеше ғана біз Байғанин ауданына барып қайттық, комиссия көлемінде халықтың арасында көптеген проблема өте көп екен. Оның ішінде жұмыспен қамту емес, басқа да проблемалар, тәрбиеге қатысты проблемалар өте көп екен. Бұл проблемалардың әкелер қоғамдастығына қандай қатысы бар? Ол проблемаларды шешуге сіздер қаншалықты атсалысасыздар? Бұл қоғамдастық жалпы біз қоғамдастық деген қоғамның мәселесін шешуге айналысу керекпіз тікелей кезекте. Қазақстанда біз осы проблеманы шешуде біз комиссия жеке кездесу өткіземіз, халықпен жеке кездесу өткен кезде мойнына жүк арта алмайтын әкелерді көреміз. Отбасында АСП дейді, 275 мың теңге жәрдемақы қарап отырған әкелерді көреміз. Атаулы әлеуметтік көмек. Атаулы әлеуметтік. Ол айтады, менің отбасым негізгі миссиям осы отбасында бала тәрбиесімен айналысу, ал қоғамдық жұмысқа жалақы, еңбекақы табуға мен атсалысқым келмейді. Себебі осы жәрдемақы бізге жетеді деген. Ондай әкелер де бар. Яғни өзі былай айтқанда отбасыға маслы болып отқан әкелер деп айта алады. Негізгі ер адамның еңбегі түзде көрінеді. Осы әкелермен жеке кездесу арқылы оларды белгілі таңда жұмысқа орналастыру, немесе оларға белгілі таңда өзінің әке ретінде мойындатуға, ықпал етуге атсалысамыз деп айтуға болады. Сонымен қатар бізде комиссия мүшесі ретінде көптеген проблемалар кездеседі. Оның ішінде лудоманиямен күрес, алкоголь ішімдіктермен күрес. Біз мысалы Айтекебеде, ГВО-да жиі кездесу өткіземіз. Сол кездесу барысында көптеген әкелер болады. Мысалы қарапайым мен өзім қоғамда өз орнын таба алмай жүрмін дейді. Мысалы біздің бір ер адамның қасиеті өзінің проблемасын ешкімге айтпайды ғой, іштен танып жүреді көбіне көп. Сондай әкелермен ер адам ретінде жеке сөйлесу барысында олардың проблеманы шешуге бағыт бағдар береміз. Себебі бұл қоғамдастық арқылы біз мемлекеттік саясатқа араласа отырып, шешу тетіктерін табуға ұмтыламыз деп айтуға болады. Жұмыста прогресс бар дедіңіз. Прогресс бар екен бізде жоққа шығара алмаймыз, себебі көз көріп құлақ естіп отыр. Сіздер кездесетін мектеп оқушылары, мектеп оқушыларының әкелері, жоғары оқу орнындағы студенттер, бұлардың барлығымен кездесу барысында біздің арнамыздың түсірілім тобы да сіздерге барып, дәл осылай әкелер мектебі, нақты әкелердің тәлім тәрбиесін насихаттап жүрген қоғамдастық студенттермен кездесті деген сарында жаңалықтарды шығарып жатады. Және одан бөлек біздің арнамыздағы көп нүкте немесе қазақша подкастында бағдарламаға бұған дейін де келген едіңіз, Еркін мырза, есіңізде болса. Және мені қызықтырып отырғаны ол сіздің сұхбатыңыздың басында дәл осы қоғамдастық құрылған кезде 200 әкеге
біз тренинг сабағын өткіздік дедіңіз. Және оның негізгі мақсаты әкенің қоғамдағы және отбасыдағы рөлін айқындау, соны бағамдап беру деп. Және осыдан кейін бір стереотип қалыптасып қалуы мүмкін. Әкелер жағы Қазақстанның әкелері қоғамдастығы ұйымдастырған тренингке қоғамда және отбасында орны жоқ әкелер ғана қатысады екен деген сында. Бұл стереотипті біз абсолютті нөлге шығаруымыз керек. Себебі бұған орнын таба алмай жүрген емес, керісінше орны бар екенін көрсете алатын және балаға берілетін тәлім тәрбиенің басқа формуласын меңгеруге нақты қадам басқан әкелер де қатыса алады ғой, иә? Нақты кімдер қатыса алады, кімдер қабылданады және оған критерий мен немесе дескриптор деген бар ма? Осы туралы айтыңызшы. Әрине, жаңа мен басында нақты айтып өткен едім, біз қарапайым әке ретінде 200 әке осы тренингке қатыстық. Біз оқытқан жоқпыз оларды. Бізді оқытты. Ақпарат және қоғамдық даму министрі және еңбек активі қоғамдық қоры бізде оқыту арқылы біз сол тренингте көптеген 5 бағытты түрде дәріс алдық. Енді осы алған білімімізді әрі қарай бөлісу керекпіз. Осы бөлісуде біз мектептегі әкелерді статусына қараған жоқпыз. Мектептегі әкелер, мысалы мектеп әкімшілігі қандай әкелер жинап берді, сол әкелермен жұмыс жасай отырдық. Енді жаңа айтып жатыр, ерекше жаңа көмек қажет ететін әкелермен емес, біз керісінше өзіміздің қатарымызға үлгі көрсететін әкелерді жинауға мүмкіндік алып отырмыз. Себебі Қазақстанда біз осы түрлі ақпарат майданда, ақпарат желісінде түрлі кездесу өткізген барысында біз сондай әкелер өзіміз қатарып жатырмыз. Сондықтан да Марат Қойдыбаев мырза белгілі үлгілі болатын әкелердің бірі. Кеше ғана Қанат Айтбаев мырзалар мысалында, немесе жаңа Асқар деген мықты әкеміз бар, таеквондист әкелеріміз бірі. Немесе біздің Қазақстан әкелері 20 облыста 20 бағыт бойынша жұмыс жасайды. Ал Ақтөбе ұлттық құндылық бойынша. Себебі ұлттық код бізге бірінші келу керек, сосын бар басқа бағыттар дамыту керек. Яғни өзіміздің қазақтық тектілікті бойынша жұмыс жасауға бағытталдық. Ал мысалы Павлодар облысында Евгений деген әке бар, ол карате спорт түрінен сол спорт түрін дамытуға бағытталады. Ал мысалы Екібастұзда Виталий деген әке бар, ол деген жаңағы түрлі ақпараттық ойындар арқылы жұмыс жасады. Сондай әртүрлі бағытты ұстанғаннан кейін, біз 200-ге тарта әке өзіміз оқып, әртүрлі бағытты ұстанғаннан кейін, қай әкенің қызығушылығы бар, сол әкені өзіміз қоғамымыз қоса аламыз. Себебі біздің қоғамдастық Қазақстан әкелері деп тұр. Қазақшада да орысшасы солай аударысы тікелей ұсынылған. Қазақстанның әкелері деген бір атау дейсіз. Қазақстанның әкелерінің басын біріктіретін орта болу керек. Сіз өз балаңызға үлгі болып, өзіңіз білгеніңіз қоғамға танытқыңыз келе ме? Демек, мына жерге келіп, сіз өзіңіз тәжірибеңізді бөлісуге әрқашанда мүмкіндігіңіз бар деген сөз. Енді алдағы нақты жоспарларына тоқтала кетейік, себебі сол жоспарлардан кейін біз нақты атқарылған шаралар туралы айтамыз. Бірінші жоспар, біз жыл сайын осы комиссия мүшесіне кіре отырып, мысалында жаңалық Ақаш қалалық комиссияға, мен облыс комиссия мүшесі кіре отырып, бірінші кезекте мына республика әкелер күнін кең көлемде насихаттау. Атап өту, тойлау десе, ол басқа шара, ал бұл жерде насихаттау көбінгі біз үгіт насихат, және ұрпақ бойына сіңдіру керек. Себебі мысалы жаңалық Ақаш мырза әкелер күні 19 маусым күні атап өтейін деп жатыр. Ол жерде менің әкем өзінің жеке авторлық жобасы бойынша 5 номинация бойынша әкелерді қала бойынша, қаладағы білім беру ұйымдарында әкелерді өзіне тартайын деп отыр. Оның ішінде спортшы әке, қамқор әке, батыр әке, мұғалім әке деген сияқты ханшайымдар әкесі 8-ден көп қыз бала тәрбие еткен әкелерді қоғамға көрсеткісі келіп отыр. Ал менің осы жоспарымның осы басында, мен осы қаңтар айында осы комиссияға қосылған кезде, облыс деңгейінде комиссияға қосылған кезде, мен жыл әкесі 2026 облыстық байқауын өткізуді шештім. Себебі бұл байқау облыс деңгейінде жүру керек. Оны Ақтөбе облыстық ішкі саясат басқармасы тікелей қаржыландыру арқылы жұмыс жасайды. Бұл байқау 7 кезеңнен тұрады, және де 7 кезеңнің барлығы онлайн. Онлайн? Онлайн. Ал 8-ші кезең офлайн. 8-ші кезеңі ол портфолио дайындау, өзінің отбасылық тәжірибесі туралы. Бұл байқаудың тағы бір ерекшелігі, бұл байқау әрі қарай екінші байқауға ұласып кетуі мүмкін. Себебі республикалық мерейлі отбасы ұлттық отбасылық конкурс бар ғой. Сол конкурсқа мысалында Темір ауданына қатысса, Темір ауданынан 2 портфолио дайындалады. Бірінші кезекте ол жыл әкесіне арналған портфолио, екінші кезекте мерейлі отбасы арналған портфолио. Демек, әкенің тәжірибесі әрі қарай аудан, облыс көлемінде, республика көлемінде таралуына ықпал етеді. Себебі мерейлі отбасы ұлттық конкурсына қатысушылар жылдан жылға азайып келе жатыр. Оның себебі
түсіндіретін болсақ, көбіне отбасылар ондай қадамға барғысы келмейді. Себебі олар әрі қарай ізденіп жұмыстан жүргісі келмейді. Себебі біздегі әлеуметтік проблема, қаржы табу, отбасынан асырау сияқты проблемалар кездескеннен кейін әкенің оғаларға уақыты жоқ. Байқауға қатысушы әкелерге қандай талаптар қойылады? Байқауға қатысушы балалардың санына байланысты немесе тағы деген бар ма? Байқауға қатысушы әкелер, мен өзім мына жыл әкесі байқауына бірінші кезекте ол заңды түрде некеде болуы өте маңызды. Өте маңызды болу керек. Себебі қазірде азаматтық некеде тұрып жатқан отбасылар өте көп деп айтуға болады. Сонымен қатар екіден көп баласы болу жөнінде, себебі үлгі көрсететін ұрпағы көбірек болуы, жас әкелерде қатысуға болады. Сонымен қатар еңбек қоғамында азаматтар көбірек қатыстырғым келеді осы байқауға, жыл әкесіне. Қарапайым еңбек адамдар. Мысалы, мен жыл әкесі байқауын қарап отыратын болсақ, жаңағы жылыту қазандығының жұмысшысы, қарапайым мектепте болсын, мәдениет үйінде болсын, қарапайым қарапайым еңбек азаматтар қатысты. Әрине, облыстық байқауға 10 әке қатысып жатыр Қазақстанда, облыс көлемінде. Оның ішінде мектеп директор де бар. Енді сұранысқа сай ғой, барлығы қатысам деген адамдар бетінен қақпаймыз. Бірақ 7 кезең өте әртүрлі қызықты кезеңдер болды. Менің ойымша осы жыл әкесінің кезеңдері бала мен әкені жақындастырды деп ойлаймын. Себебі бірінші таныстырып. Баласымен бірге қатыса ма демек? Баласымен бірге қатыса. Мысалы, біреудің 2 баласы бар, біреудің 5 баласы бар. Барлық балалар бірдей қатысу керек бола ма, әлде арасынан тек бір ғана бала? Барлық баласы бірдей қатысу керек. Себебі тәрбие берген кезде біз бір баланы сен былай жоқ тоқтайды, сен саған емес, сен былай емес деп айтпаймыз ғой. Барлық баласын бірге қатыстыру керек. Бірінші кезеңді айтып кетейін, толығырақ тоқталып кетейін бе? Иә, әрине міндетті. Міндетті толығырақ тоқталып кететін болса, бірінші кезекте өз-өзін таныстыру. Отбасы құру тарихы қалай болды? Себебі біздің қазақ қоғамында ер азамат әке болған кезде белгілі іс тәжірибесі болмайды әке ретінде. Бірінші баласы дүниеге келген кезде ол әке екенін сезінеді. Ең бірінші махаббатты соған арнайды, соған көбірек ықпал береді. Сонымен қатар кенже баласы дүниеге келген кезде солай болады. Ал ортаншы жаңағы нелерге керісінше әкесінен бұрынғы өзінің әкесінен көрген тәрбиені өзінің баласы сіңіргісі келеді. Сол себепті бірінші кезекте өз-өзін таныстыру, қалай таныстырады? Ол әке қандай? Біз ол әкені танымаймыз ғой. Қоғамға қалай таныстырды? Сол және креативті шеберлікті талап еттік. Екінші кезекте енді бұл ақпан айында басталған, екінші кезекте 8 наурызға келді. 8 наурызда анаға сыйлық. Бұл анаға сыйлық міндетті өз қолымен жасалу керек әкенің. Баласымен бірге. Тосын сый ретінде. Соны бейнероликке түсіру жөнінде. Бұл да бір үшінші кезеңі қауіпсіз мектеп, қауіпсіз аймақ. Себебі қазір таңда білім беру ұйымдары болсын, мемлекеттік қоғамдық жері болсын, қауіпті аймақтар өте көп. Әрекеге біз жоспар қойдық. Өз балаңның білім беру ұйымына болсын, балабақша баратын жол картасын сызып, сол жер қандай қауіпсіз. Кешкі рейдтер ұйымдастыру, ішкі істер органдарымен жұмыстар жүргізу, сонымен қатар сол балаңыз білім алатын дүкендерде болсын, жеке кәсіпкер орындарда болсын, балаға қауіпті қандай дүниелер сатылады, соның бәрінде тыйым салуға ықпал ету. Дружина ретінде жұмыс жасауға ықпал ету. Ол да бар маңызды. Сонымен қатар сіздің балаңызды мектепке баратын көшелерінде біз енді облыс көлемінде қатысқасын жарықтандыру жұмысына атсалысу. Бұл да әкенің қоғамдық жұмысқа тартуға бір ықпал ететін дүние. Келесі кезекте, үшінші кезекте отбасы дәстүрлері. Сіздің отбасыңызда қандай дәстүр бар? Мысалы, біз енді мен өзім қарапайым механизатор баласы болғанда бізде көбіне техника көбіне әуес болдық та, себебі біз трактордың жанында жүріп үйреніп істедік. Бұл жерде біз білмейтін отбасы дәстүрлері болуы мүмкін. Мысалы, кейбір әкелерде болады. Мысалы, отбасын балалармен бірге футболға бар. Қазір Ақтөбеде көбіне Ақтөбе футбол керемет дамып жатыр ғой. Әдетке айналдырған ба? Немесе табиғат аясында демалу, немесе балыққа шығу, тағы басқа отбасы дәстүр. Төртінші кезекте, бесінші кезекте отбасымен бірге өткізген уақыты. Әсіресе көктем кезінде қандай уақыт өткізу болады. Алтыншы кезекте енді мына жерде отбасымен бірге өткізген уақытқа біз Қазақстанда белгілі психолог Ержан Мазабаев деген кісінің 80 іс-шарасын бердік. Ұсыныс ретінде 80 іс-шарасын бердік. Бұл іс-шаралар не істеу керек? Осы іс-шараның ішіне біреуін таңдайды да, өзіңіз отбасыңызға ыңғайлы іс-шараны өзіңіз таңдайды. Әрі қарай болашақта оны дәстүрге айналдыруға болады. Мысалы, менің өзімнің достарым арасында бір дәстүрлі челлендж бар, күніге 10 000 қадам жүру.
баласымен бірге жасалу керек баласымен па? бірге жасау керек. Мен өзім сондай біз достарым арасында сондай бар. Күніге оның қадам кешкісін тамақ ішіп алғаннан кейін баламызбен бірге серуендеп қайтамыз мысалы. Ол да бір жаңа табиғат аясында оңаша қалған кезде түрлі идеялар келеді екен адам бойына. Келесі кезекте 6-шы тапсырма әкенің қолынан бәрі келеді. Яғни әке мектептегі білім беру ұйымдарында тәрбие сағаттарына қатысу. Үлгі ретінде. Сол кезде мен мысалы Темір ауданында бір жаңалық естідім. Мен өзім жаңа немін дәнекерлеушімін, барып көрсетіп, үлгі ретінде көрсетіп едім. Менің балам сол күнде мәз болып кетті дейді. 5 оқитын баласы бар екен. Мен әкем мектепке келді. Мен әкем келгені қуанам, қарапайым еңбек адам болса да. Келесі 7-ші тапсырма балалар ақшадан қымбат деген шағын бейнеролик түсіру. Яғни сіз өз балаңызды ақшадан жоғары көресіз. Әкенің идеал шеберлігіне байланысты. 8-ші тапсырма әрине менің отбасым, менің байлығым деген отбасылық портфолио дайындау болып табылады. Бұл офлайн форматта, иә? Бұл 8-ші офлайн форматта. Портфолионы жинақтап сіздерге тапсыру керек бола ма, қалай? Тапсыру керек, әрине міндетті түрде. Аудан болса аудандық комиссияға тапсырады, аудандық комиссия бізге өзімізге тікелей жеткізеді. Бұл ақпаннан бастап осы маусым айының 1-іне дейін жүрді, иә? Иә, 1-іне дейін. Енді қорытынды қашан шығады? Қорытынды бұйырса 17-сі 16-сы күндері шығады. Арнайы ол қорытындыға міндеттері біз комиссия мүшесі ретінде әкелерді қарап жатырмыз. Себебі ол жерге әйел адамдар араласпайды. Тікелей әкелер ол кісілерді танымайды, шешім шығаратын болады. 20 номинация болады, және де бір жыл әкесі деген жүлде алынады. Біз байқаудың шарттары, критерийі туралы айттық қой, байқаудың кезеңдері туралы. Енді кім немен марапатталады деген сұрақ туындайды ғой. Кім немен марапатталады? Біз басында көп әке қатысады деген ой болды. Бірақ өкінішке орай 20 әке облыс көлемінде 20 әке шығып жатыр. Бірақ бұл дәстүрлі байқау болып мүмкін. Себебі келесі жылы бұл байқау жалғасады. Критерийлер өзгеруі мүмкін. Бірінші орын алған адам жыл әкесі 2026 деген номинациямен марапатталады. Қалған талантты әке, спортшы әке, батыр әке, оқырман әке, жас кәсіпкер әке деген сияқты, жұмысшы әке деген сияқты номинациялар марапатталады. 20 әкенің 20-сына да марапат бар ма демек? Бірақ үздігі біреу ғана, жыл әкесі. Үздігі біреу. Енді осы марапаттың қорытындысы көрермендерге айтып кетейін. 20 маусым күні сағат 10-да өнер орталығында біз 1000 әкені жинайын деп жатырмыз. Тек ер адамдар жиналатын жер ме сонда? Тек ер адамдар, бірақ ол жерге талып қойып отырық. 1000 әке, 500 әке келеді, қасында 500 баласымен. Ер адам ретінде. Себебі өнер орталығы 1300-ге тарта орын бар. Сол жерге тек қана сондай ұсынылып отыр. Қатысушылардың өздерінің әуасында көп болады деп ойладық дедіңіз ғой, бірақ биылғы жылға енді 20 ғана әке қатысып отыр. Ал көрерменде енді 1000 адамды тарттыра аламыз деп ойлайсыздар ма, әлде қатыспауы мүмкін ба, келмеуі, көрмеуі деген сияқты? Әрине, 1000 адамды біз ұсыныс тастадық. Себебі жергілікті құзырлы органдар қазір ол жұмыстармен айналысып жатыр. 500 әке, 500 баласымен қатысады деп сенімді айта аламын. Себебі ол жерде жалғыз марапат емес, ол жерде 4 бағыт бойынша қосымша тренингтер жұмыстар жүргізетін болады. Сонымен қатар, мына мерейлі отбасының облыстық республикалық деңгейде жұмыс көрсеткен, үлгі көрсеткен, орын алған, мысалы Ойыл ауданында Спартак сияқты атамыздың отбасылары көрме жасайды. Өздерінің отбасылық дәстүрлерін насихаттау мақсатында. Сонымен қатар біздің Қазақстан әкелерінде Ақтөбе қаласында жұмыс жасайтын 7 шебер әке өзінің көрмесін жасайтын болады. Сол көрмеде мысалында ганчарный дейді, саз балшықтан мысалында сол жерде шебер класстар өткізетін болады. Сонымен қатар 4 бағыт деп алып отырық. Бірінші бағыт жас кәсіпкер әкелерге арналған арнайы тренингтер болады. Оған сырттан біз адамдар шақырып жатырық. Екінші бағыт ер баланың денсаулығына қатысты медицина қызметкерлерінде ақыл кеңестер өткізетін болады. Себебі ерте жаста қазір біз қазақ қоғамында ол айтылуға тиісті емес, бірақ ол қоғамның сұранысына сай сондай тақырып қозғалу керек. Себебі ер баланың жыныстық жетілуіне басты назар аударылу керек. Себебі ер бала өзінің тәнін ерте жаста тани білу керек деп есептеймін. Соған байланысты әкелермен, ұлдармен, және де ол жерде ұлдармен бөлек кездесулер өткізілетін болады. Үшінші бағыты, себебі балдарға көбінше айтылатын әңгіме де бар, айтылмайтын әңгіме бар. Төртінші бағыт ол жаңағы мына әкелерге жаңа мерейлі отбасының жеңімпаздарымен тікелей кездесулер өткізетін болады. Болашақта осы әкелер ана жерде шабыт алып кету керек қой отбасыға таңдап барған кезде. Мен неге оны жасамасқа деген сияқты дүниені ұсынатын боламыз. Бұл біздің облысымызда тұңғыш рет өткізіліп отыр ма?
әлде бұған дейін болды ма мысалы әкелер байқауы деген? Әкелер байқауы жалпы кезекте бұрын менің әкем деген байқау болатын еді. Бұл негізгі автор Жанат Ақаш. Бұл байқау енді өкінішке орай қаржының бөлінбеуіне байланысты саябырлап қалды. Кейін біз әкелер қоғамдастығы келгеннен кейін Жанат Ақаш мырза бізге тікелей қолдау білдірді. Рухани қолдау білдіріп, бағыт бағдар берген кісілердің бірі осы. Себебі біз қанша өмірлік тәжірибеміз білсек те, өмірлік тәжірибеміз аз болуы мүмкін. Яғни қазақ жігіттерінің бір-біріне көмектесуі. Енді 2023-те өнерлі әке байқауы болды. Енді осы 2026-та жыл әкесі байқауы болады. Қала көлемінде менің әкем байқауы да өтіп жатыр. Оны әділқазылары бөлек, қала деңгейінде жұмыс жасайтын болады. Біз енді облыс көлемінде осы жыл әкесі байқауын өткізуге де шешім шығардық. Жақсы, түсінікті. Енді атаулы күнге тоқталайықшы. Әкелер күні әр жылдағы маусым айының 3-ші жексенбісінде аталып өтіледі. Сөз басында айтқандай, биылғы жылға аталып өту күні енді 21 маусымға тоқталып тұр ғой. Жалпы әкелер күнін енгізудегі негізгі мақсат қандай болды? Егер әкенің қоғамдағы және отбасыдағы рөлі, тәлім тәрбиесі дегенді мақсат етсек, сонда қазіргі әкелер қоғамда немесе отбасында орны жоқ адамдар ма дегенде бір қисың сауал туындап қалады. Бұған қатысты не дейсіз? Жалпы осы әкелер күнін енгізуге де Қазақстан әкелер қоғамдастығында ұсынысы болды. Біз ондай да ұсыныс берген едік, себебі әкелер көлемінде тойлауды. Енді басқа, біз енді әрге дамыған елдерді тоқталмай қояйық, бірақ біз түркітілдес елдерді тоқталатын болсақ, Қазақстан тәуелсіздігі бірінші дамыған Түркия мемлекеті 30 минуттан кейін бізге қоңырау шалды ғой. Тәуелсіз Қазақстан мемлекетінің құрылғаны, яғни ерекше алғыс хат жолдап, ұсыныс беріп, қолдап. Сол Түркия мемлекеті әкелер күнін бұдан 100 жыл бұрын тойлауды бастап кеткен, атап өтуді. Демек, олар дамыған ел қатарында әкелердің орны бар екендігін көрсетеді. Мұстафа Кемал Ататүрік мысалында бұдан 100 жыл бұрын әкелер күнін негізгі атап өтіп, қоғамдағы әкенің рөлін дамытудың басты қажеттілігін түсінген. Ал біз сол дүниені, сол қасиетті ұғымды 100 жылдан кейін бастап жатыр. Демек, отбасындағы әкенің рөлі дамыса, басқа салаларда да ер адам рөлі дамиды. Мойнына жауапкершілік арта білетін ер адамдар тәрбиелеуге ықпал ете аламыз деп ойлаймын. Әрине, ол бір күнмен ғана шектеліп қалмау керек. Себебі отбасында әкенің рөлі күнделікті үнемі назарда болу керек деп есептеймін. Себебі қазір мында көбіне ер адамдар айтады, мен қаржы тапсам, отбасын асырасам, балдардың қолдарына бір айфон алып берсем, тағы басқа деген. Ол үлкен қажеттіліктерін ғана өтіп отырсам деп па? Ол тек қана бір ғана функциясын орындап отырсыз, қажеттілік функциясын. Екінші қалған функциялар бар ғой, коммуникативтік функциясы бар, жаңағы мотиватор функциясы бар, сөйлесу, байланыс орнату. Демек, сіздің міндетіңіз отбасының қаржы тауы емес, сіздің міндетіңіз сізден кейін әкесіндей болатын адамдай ұрпақ қалдыру. Себебі исламда да көбіне көп айтылады, ер адамға үш нәрсені айтуға болмайды, талқылауға болмайды. Бірінші кезекте өзінің салған үйін, екінші кезекте өзінің баласын, үшінші кезекте өзінің таңдап алған жарын. Себебі ол үш таңдауды ер адам өзі таңдап отыр. Мысалы, мен мына кітапта оқи отырып, Қанат Айтбаевтың бір әдемі естелігін есіме түсіп кетті осы жерде. Амал кітабы деген, от сәкен құпиясы деген арнайы кітап шықты. Бұл Каспий магазинде 5000 теңге көлемі тұрады. Әр әке сатып алса керемет өзіне қандай ұсыныстар алып едім. Сол Қанат Айтбаев естегенде бөліседі былай деп. Мен келіншегімді алғаш Света Айтбаевны алып келген кезде әкем маған бір ғана сөз айтты дейді. Сен біреудің үрімдей жап-жас қызына келіп тұрсың. Ертең осы қыз баланың көзіне бір тамшы жас, немесе құда-құдағайын алдында мені еңсем түсетін әрекет жасайтын болсаң, мені әке деп айтпай қой деген сияқты ұсыныс айтқан. Демек, ер адамның рөлін дамыту күнделікті іс-әрекетте жүру керек. Тәрбие ол ұлы іс емес, тәрбие ол ер адамның өзінің отбасындағы үлгі ретінде көрсететін қадамдарына байланысты. Балалы болдым, демек әкемін деу қате ғой демек. Демек қате. Себебі қазіргі балдарды көбіне әке болу үшін де дайындық керек па сонда? Әке болу үшін де дайындық керек. Себебі ол үшін дайындық керек, қажет болу үшін ер адамның бір ғана дайындық, отбасында қандай адам, қоғамда қандай адам, достардың алдында қандай адам. Бала соның бәрін анализ жасап отырады.
бала өсе келе өзін анализ жасап отырады. Демек сен дұрыс тәрбие беру керексің ба, балаңа дер кезінде уақыт бөлу керексің. Сіздің алғашқы қызметіңізді қайдан, бірақ екінші қызметіңізде сіз сан түрлі тағдырлармен жиі кездесесіз. Мысалы, мынау Ақтөбе облыс әкімі жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссияда тағдырдың теперішін көрген аналарды жиі көріп жатасыз. Және оған себепкер болып жатқан жарларын кездестіріп жатасыз, тағысын тағы деген секілді. Сонда сізде бір ой қалыптаса ма? Қазіргі әкелердің әкелігі қандай деген сұрақ. Біз қазіргі қоғамда қаншалықты әке болып жаратып жатырмыз, ер адамдар? Қалай ойлайсыз? Бізде көбіне мынадай стереотип қалыптасқан ғой. Әсіресе бұны жаңағы әйел азаматтары көп айтады. Тек жаңағыдай бір ғана қажеттілікті өтейді, материалды қажеттілікті, үйге нан әкелсем, ақша әкелсем болды деген сияқты. Бірақ отбасындағы тәлім тәрбие, балаға бас көз болу, баланың мектептегі шарасының өзіне бару, қатысу, баламен жағы коммуникация орнату, бұның барлығы ананың мойнында қайып қоятын жүк сияқты болып көрінеді. Бар шығар әкелер, бірақ бірең саран ғана жағдай балалармен әке сияқты нағыз араласатын. Бірақ басым көпшілігіне әкелердің сыни көзбен қарауға бола ма қазіргі қоғамда? Әрине, отбасын құрған әрбір ер азамат өзінің бала тәрбиесіндегі қадамдарын дұрыс деп есептейді. Көбіне ол өзінің қателігін мойындағысы келмейді. Демек, осындай болу керек па? Демек, осы қалыптасу керек. Ең бірінші кезекте балаға дұрыс тәрбие берген бе, анасынан дұрыс көңіл ойлы. Себебі анасы мен баланың алдында әке мен ананың махаббаты үйлесім табатын болса, демек баланың бойында да бейбітана жауапкершілік сенім артады деген сөз. Жаңа мен сөзім барысында айтып өттім ғой. Отбасын құрған ер адам әкелік тәжірибені өзінің әкесінен көрген тәжірибені қайталағысы келеді. Мысалы, менің алдыма кейбір оқушылар келеді. Мамандық таңдаған кезде мен әкелеріме ақылдасқан кезде әкелеріме көбіне өзінің болашақта бұрын түсе алмай қалған мамандығына мені насихаттайды дейді. Врач бол, мұғалім бол. Бола алмай қалған маман иесі болғанын қалай. Армандаған мамандық өзінің баласының бойына келеді. Ондай үлкен қателік деп есептеймін. Сол себептен ер адамның қазіргі мына түрлі тағдырмен кездесіп жүр ғой. Түрлі тағдырмен кездесіп жүрген кезде көбіне отбасының мәселесін біздің комиссия мүшесі ретінде әйел адамдар көтеріп келеді да, соның қарны ашады. Неге көтеріп келеді? Неге үйінде ер азаматың қайда деп. Ер азаматын алдырған кезде олар келіп тұрады, қолында машинаның кілті, көзінде очки келіп отырады. Маған тауып беш маған деп. Біз ер адамдар қоғамға масыл болмау керекпіз. Біз отбасын құрдық па? Демек, масылдық психологиясы қазір бізде әйел азаматтарға қарағанда ер адамдарда көп деп айтқыңыз келіп отыр ма? Көп деп айтқым келеді. Ол ер адамдарға айтар едім, өзінің отбасы алдындағы статусыңды түсіріп алма. Статусың бірде түсе ма, демек оны қалыптастыра алмайсың деген сөз. Сол себепте өзінің әйел адамдағы статусыңды бірінші ақша табумен көтергің келмесе, онда отбасына дер кезінде уақыт бөл. Баламен ерте жастан бастап ақылдас. Балаңа сабағың қайда, бағаң қандай деген сұрақ қойма. Балаңа керісінше басқаша сұрақ қой. Қызығушылығың қандай? Мамандықты бірге таңдау қалай істейміз? Мүмкін сол қалаға барып қайтарымыз. Мысалы, балаларымызбен бірге Астана болсын, Алматы болсын, сол қалаларға барып зерттеп, мысалы, ол жердегі жағдай қандай? Сол кезде бала бөлісе алады. Қазір мына ұялы телефон кіріп кеткен балдар әкесін көп тыңдағысы келмейді. Себебі оны тәрбиелеп отқан не? Тәрбиелеп отқан жеңіл өмір. Қазір мына қазақ қоғамында әсіресе мен бір қарным ашатыны, ақпараттар ағымы өте көп. Көп, иә. Бірақ соны жастарымыз игере алмай жатыр. Сол нәтижесінде түрлі сорақ қылмыстар болып жатыр. Себебі ол ақпарат ағымы көп болғандықтан әр адам өзіне шешім қабылдай алады. Сол себепті әкенің қоғам алдында рөлін дамыту үшін бірінші кезекте сіз өз балаңызға өзің шешім қабылдай алатын ұрпақ тәрбиелеуге қадам бас. Уақыт бөл, көбірек уақыт бөл. Mesela балаңа осы әрекетің дұрыс па? Дұрыс болса, демек осыны әрі қарай іске асырайық. Жиі ақылдасып отыр, жиі кеңесіп отыр. Көршінің баласы деген ұғымды қалды. Біздің кезімізде көршінің баласы мен салыстыратын еді ғой. Жұрттың баласы. Иә, жұрттың баласы. Қазір салыстыратын, қазір таңда көршімен көрші араласпайды. Себебі қорқады араласуға. Себебі сондай көршінің арасында, көршінің үйіне тапсырған балаларыңыз қандай жағдай болып отқан, көріп отқан шақты қаншама қылмыстар болып отқан. Сол себепте өзің жиі ізден, жиі материалмен таныс.
Сонымен қатар мен айтар едім, мына әлеуметтік желідегі отбасы, жалған отбасылық жаңағы пікір беретін, ұсыныс беретін адамдармен тыңдамаған дұрыс. Орысша айтқанда инфо-цыгандар дейді ғой. Ондайлар көбірек тыңдамаған дұрыс. Әйел адамдарға айтар едім әсіресе. Сен отбасындағы тәрбиеңді, инфобизнес деп айтайықшы. Инфобизнес. Инфобизнестер, олар сізден көздейтін бір ғана мақсат, тек қана сізден пайда табу. Сол себепті олардың тәрбиесімен айналысқаннан гөрі, керісінше, оларды тыңдағанша, керісінше солармен бірге, өзің отбасымен бірге көп уақыт өткіз. Мен қазір әкелерге былай деп айтар едім, балаңа қымбат телефон алып бергеннен гөрі, баламен уақыт өткізетін жері жоспарла деп айтар едім. Себебі балаға есте қалатын не, сенің алып берген телефоның емес, балаға есте қалатын сенімен бірге өткізген уақытың. Mesela сізден де басқа адамдардан сұрайтын болсақ, әкеме өткен қай уақыт десең, әкеме өткен ең қызық шақтарын еске түседі сізге. Солай емес пе? Сол қызық шақтарды еске түсіруге біз міндеттіміз. Сонымен қатар балаға ерте жастан бастап жауапкершілік үйрету керек. Жақсы, түсінікті. Енді бұның барлығы моральды тұрғыда айтып жатырсыз ғой. Бірақ біз тақырыбымызды күрделендіре түсейік. Сізге мынадай сұрақ қойғым келеді. Отбасы болған соң ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды дейміз де, біз ажырасуды ақтап алып жатамыз. Ажырасып жатқан отбасылар көп, оны өз қызметіңізде де жолыққан ата-аналармен, жас жұбайлармен кездесу барысында көріп жүрсіз. Және сіздер жаңағы ақпарат және мәдениет министрлігінің тапсырмасымен құрылған қоғамдастықсыздар ғой. Енді менде мынадай сұрақ туындайды. Бізде кейбір заңдарға өзгеріс енгізуді қажет етіп тұратын сияқты. Және оған Қазақстанның әкелері қоғамдастығы қаншалықты әрекет ете алады, қаншалықты ұсыныс білдіре алады. Өйткені неке және отбасы туралы заң бар. Бұл заң бойынша, егер жас жұбайлар ажырасып жатса, ортасында бала болса, көп жағдайда баланы соттың шешімімен қалдыру шешенің тарапына қарай беріледі. Яки анасымен қалуы керек. Әкенің тарапына қарай берілмей жатады. Бұл тұста енді әкелердің құқығы тапталып жатқан сияқты болып көрінеді кей жағдайларда. Енді осыған қатысты не ойлайсыз? Сіз енді нақты атқарылып жатқан шаралар осындай байқау деп айтып жатырсыз ғой. Әрине ол жақсы, жаман емес. Бірақ дәл осындай әкелердің құқығын қорғау, мүддесін көтеру деген сияқты нәрселерде қаншалықты белсендісіздер деген сұрақ туындайды. Әрине, осы сұрақтың қойылатынын мен сезген едім. Сол жағдайда дайындалып келдім деп айтуға болады. Тыңдайық жауабыңызды. Әрине, ол бәрі түсінікті негізі. Бірақ ер адам мен әйел адам ажырасса да, ажырасу әртүрлі болады ғой. Мен мысалы комиссия мүшесі ретінде түрлі ажырасуды көріп жүрмін. Мысалы АСП ішінде ажырасып кеткен адамдар бар. Әдейі. Себебі екеуі некеде болатын болса, олардың отбасылық кірістері көбейіп кетеді. Бірақ отбасында, бірге отбасында тұрады, бірақ заң түрде ажырасады. Келісіммен, иә? Келісіммен. Бірақ бізде түсінік қалыптасу керек. Ер адам мен әйел адам ажырасқаннан кейін, ер адам өзі не бар, ұғым бар. Мен заңда некеде емеспін, демек мен өзімнің өмірімді жасай аламын әрі қарай. Немесе әйел адамда сондай болып. Ол жерде зардап шегетін кім? Зардап шегетін бала. Енді маған кеше ғана осындай бір ұсыныс білдірді. Осы ақпарат және қоғамдық даму министрлігінде болсын, басқа министрліктерде болсын, ұсыныс беріңдер. Себебі біздің қоғамдық тарапынан мындай бір қызықты жағдай болды Ақтөбе қаласында, әрине міндетті түрде. Мен жаңа айтып кеттім, біздің құрамымызда қорғаушы адвокат әкеміз бар, Оразов Нұрлыбек деген. Ақтөбеде адвокаттар алқасының мүшесі болып табылады. Сол кісінің алдында бұндай әке келді. 6 баласы бар. 6 баланың әкесі ажырасқан, бірақ баланы өзіне қайтарғысы келеді. Себебі анасы әкесінің тәрбиесімен айналыспайды. Баланың тәрбиесімен айналыспайды. Баланың тәрбиесімен айналысқысы келмейді. Нәтижесінде сот заңды сот факторы орын алды. Нәтижесінде жаңа Оразов Нұрлыбек әкеге балаларын қайтарып берді. Яғни ол жерде міндетті түрде әйел адам рөлін төмен түсіру емес, керісінше заң түрде қадамдар бар екенін сипаттап берді. Енді мен осы жерде барлығын айтып кетер едім. Мен ажырасудың алдын ажыраспаған дұрыс негізі. Қанша дегенмен түсіністікке келу керек. Себебі соны ажыраспаудың жолын бірінші кезекте ер адам іздеу керек. Міндетті түрде әйелін аяғына жығыл деп жатқан жоқпын, бірақ қадамдарын іздеу керексіз. Ал егер де ажырасуға бет алсаңыз, заң түрде неке және отбасы кодексінде 30-шы бабында көрсетілген. Әйел адам ер адам ажырасып кетсе де, бала тәрбиесімен екеуі де айналысуға міндетті.
ол жауапкершілік ешқашан да мойнынан алынбайды. Егер ата-ана құқығынан айырылмаған болса. Ата-ана құқығынан айырылмаған болса, түсіндіріп өтіп кетейін. Себебі кейбір әкелер бар, мысалы айтқанда, аналарымыз көбіне көп ажырасқаннан кейін бар ашуын баладан алады. Әкені бір қатыгез адам ретінде көрсетіп қояды. Ол әрекетте дұрыс емес. Себебі мен қалада бір мектепте оқушылармен 9 жасын оқушылармен кездескен кезде бір бала тұрып маған айтты: "Сіз маған әкенің тәрбиесін айтпаңызшы, себебі мен әкемді өте қатты жек көремін" дейді. Демек, ол балаға анасы ерте жастан бастап әкесін басқа жағынан көрсеткен де. Нақты солай ма, әлде солай болуы мүмкін ба? Солай болуы мүмкін деп ойлаймын. Бұл сіздің болжамыңыз. Баланың өзімен тілдестіңіз бе енді? Баламен өзімен тілдескен кезде әкеміз бізге уақыт бөлмейді дейді. Немесе қазіргі таңда, мысалы таңда ажырасудың екінші фактісі бұл ер адам мен әйел арасында түсінбеушіліктің болуы. Бірінші кезекте бір-бірін ести алмауы. Мысалы, неке құрған кезде олардың бір-біріне есту қабілеттері жоғары болды ғой. Түнімен ұялы телефонмен сөйлессе де, кешке таман саябақтар қыдырса да, уақыттар жеткілікті болды. Екеуі неке құрды, отбасылық мәселе туындады. Осы жерде мен айтып кетер едім, көбіне ер мен әйелдің арасына көбіне араласпаған дұрыс. Сыртқа үшінші, төртінші адамдардан араласпаған ер адам өзін қатты қадағалау керек. Енді жаңа сіз айтып жатсыз, маған бір ұсыныс түсті. Ажырасқаннан кейін баланы міндетті түрде әкеге беру керек деген ұсыныс неге айтып көрмеске деп. Біз бұған дейін де көтерілді бұл нәрсе. Көрмеске деп. Бірақ осы жерде ескере кету керек, себебі ер адаммен бірге тұрған кезде қыз бала болса, ер адамға өте қиын болады. Себебі ерте жасамаса қыз бала тәрбиемен айналысу ер адам мойнына көбіне қиындық туғызады деп есептеймін. Ер бала болса, ол мүмкіншілік бар. Енді ажырасқаннан кейін міндетті түрде аптасына 2 рет баламен кездесіп тұруға әр әкенің құқығы бар. Осы жерде осы уақытты әкелеріміз тиімді пайдаланса деген ұсыныс бар. Біз жаңа ұсынысты енді хат түрінде, заң түрінде дайындап, ертең бұйырса біздің Ақтөбеде мынау бірінші шарамыз жыл әкесі облыстық әкелер байқауы. Екінші шарамыз, егер осы байқау үлкен облыс деңгейінде форуммен 20 маусым күні өтеді, қорытылады. Егер осы байқау әдемі ұйымдастырылып нәтижелі болатын болса, біз қыркүйек айында отбасы 15 қыркүйек айдың халықаралық отбасы күніне байланысты біз екінші республикалық форум өткізгіміз келіп отыр. Осы республикалық форумда түрлі құзыретті органдарды шақырғымыз келеді. Оның ішінде осы мұғалімдердің құқығын қорғап жүрген, қоғамдық мәселемен айналып жүрген белгілі тұлғаларымыз бар. Асхат Аймағамбетов деген. Сол кісіні арнайы шақыртып, қонақ ретінде шақыртып, сол кісіге осы ұсынысымызды жеткізгіміз келеді. Себебі ажырасып алғаннан кейін де баласын көре алмай жүрген әкелеріміз өте көп. Себебі олар баласын ерте жастан бастап, мен кейбір әкелерді көрдім, тіпті баласын көкектей көріп, кәдімгі ерте жастан бастап уақыт бөліп жүрген әкелер бар. Бірақ келіншегімен сөзге келіспеді, нәтижесінде ажырасып кетті. Бірақ баласын сағынып жүрген әкелер бар. Осы жерде айтар едім, әйел азаматтарға міндетті түрде сіз ажырастыңыз ба, бірақ ажырасқаннан кейін ол қадамға күйеуіңіз кінәлі мүмкін, пышақтың да 2 қыры бар деген сияқты, сіз де кінәлі мүмкін. Бірақ кінәні баланы іздемеңіз. Баланың алдында әкесіне жек көрінішті қылып тәрбиелемеңіз. Себебі ол балаға әкенің тәрбиесі әрқашанда қажет. Олай етіп тәрбиелемеген күннің өзінде ажырасқаннан кейін баласының өміріне, баласының тәрбиесіне мүлдем араласпайтын әкелердің де қатары кездесіп жатады ғой. Әрине кездесіп жатады. Оларға не дейсіз мысалы? Біз тек қана аналар балаларын әкелеріне қарсы қойып өсіреді екен деп айтудан аулақпыз әрине. Әкелердің де бұл жерде қателігі бар екені байқалып қалып жатады. Мүмкін сіздердің оқыту барысында, тренинг барысында, өздеріңіздің үйренген нәрселеріңізді үйрету барысында дәл осындай жағдайлар кездесіп жатады ғой. Мысалы, өзінің қателігін мойындаған әкелер деген сияқты тағысын тағы. Өзінің қателігін мойындаған әкелер кездесіп жатады. Мысалы, маған бір сұрақ қойды, қаладан бір мектебінде солай бір сұрақ қойды. Маған қандай заңды көмек көрсете аласыз мен балам көрсетуге деп. Сосын мен ол әкеге сұрақ қойдым. Сіз балаңызға мына жәрдемақы дейді, алимент дейді ғой. Алиментті қанша пайызын төлеп отырсыз десем, мен ол балама алименттің ең төменгі пайызын төлеп отырмын дейді. Шалақаның ең төменгі пайызын. Мен официально бір жерде охрана болып жұмыс жасаймын. 85 мыңның тек қана соның белгілі процент төлеп отырмын. Сот белгілеп берген. Сот белгілеп берген жәрдемақыны төлеп отырмын дейді.
осы жерде айтар едім мен, демек сіз ол әрекетке сіздің болашақ бұрынғы жарыңыздың әрекетіне сіз соған лайық болып отқансыз. Сіз өз балаңыздың, өз қаныңыздың басқа жерде тәрбие еткен әрине өкінішті, бірақ сіз өзің балаңыз үшін әрекет ету сіздің мойныңызда. Себебі құстың өзі де өзінің балапанын тастамайды ғой. Балапан үшін күрес жүргізеді ғой. Демек сіз де балаларыңыз үшін күрес жүргізуге міндеттісіз. Жауапкершілік сезіну. Екінші кезекте сонда некеде тұрып алғаннан кейін, неке ажырасқаннан кейін өз баласына қарамай кететін әкелерге айтар едім. Ертең қартайған кезде сізді іздейтін, сіз қажеттілік туындататын сіздің балаларыңыз болады. Әрине ол қазіргі таңда әдемі өмір, түрлі саяхаттар, немесе өз-өзіңе уақыт бөлу, немесе құлағыңа тыныштық болуы, ол қазіргі таңда қажет болуы мүмкін. Бірақ ертең сіз 70 жасқа асқаннан кейін сізде немере сүйгіңіз келеді. Сізде ата болып сезінгіңіз келеді. Сізде ақыл айтқыңыз келеді. Бірақ сол ақыл айтқан кезде сіз өзінің тәжірибеңізді үлгі көрсете аласыз ба? Кімге лайықсыз сіз? Сол себепті қазірде немесе әлеуметтік желіде көріп жатырмыз, мысалы, өзінің баласына мүлде уақыт бөлмеген, бірақ қыздары, балалары әкесін іздеп телефон шалып, қоңырау шалып жатқан кезде, ана әкелері кәдімгі құрақ ұшып қуанып жатады. Бұл пікіріңізді сіздің сөз иесін табар деп риторикалық сұрақ ретінде қоюымызға болады, ашық күйінде қалдырамыз. Ашық күйінде қалдыруға болады. Әркім жауапты өзіңіз іздейді дейсіз ғой. Әркім жауапты өзіңіз іздейді. Бірақ бала сіздің қаныңыз, сол қаныңызды тәрбиелеу сіздің міндетіңіз деп есептеймін. Қандай жағдай болса, сіз мүмкін мейлі ажырасып кеттіңіз, мейлі басқа жаққа жұмысқа кеттіңіз, бірақ сіз балаңызға дер кезінде уақыт бөліп отырыңыз. Оған қазір таңда кез келген нәрсе қолжетімді. Ұялы телефоннан бастап мүмкіндік бар. Бұрынғы біздің кезіміздегідей коммутаторға барып, қоңырау шалып, тағы басқа да жағдай емес қой қазір таңда. Кез келген қоғамдастықта мысалы ұялы байланыс номері болады, дәл осындай жағдайда сіздерге мысалы хабарласып, бір кеңескісі келетін ер азаматтар болып жатса, қандай телефон номерге хабарласа алады деген сұрақ. Әлде бекітілген сіздерде телефон номер жоқ па әзірге? Біз әрине бекітілген, бізде республикада негізі Астана қаласында бізде бекітілген арнайы неміз бар, тіркелген мекен-жайымыз бар. Бірақ біз көбінесе әлеуметтік желіде өзіміздің Қазақстан әкелер республика әкелер парақшасында дайырке жазсаңыз, кез келген уақытта жауап бере аламыз. Біз осы кейбір кездесулерден кейін бізге көбінесе әйел адамдар жазады. Бір қуанатыным неге десем, мен күйеуіме жеке кездесіп бересіз бе, жеке сөйлесіп бересіз бе, жеке пікір алайық деп едік деген сондай ұсыныстар береді. Қазақстан әкелер парақшасы тікелей онлайн жұмыс жасайды, дайректке жазсаңыз тікелей жауап беретін боламыз. Еркін мырза, есіңізде болса, бұған дейін үлкен мынадай бастама көтерілген еді. Ажырасқан отбасыдағы ерлі зайыптыларға ажырасып кеткеннен кейін несие беруге тыйым салынады деген сияқты. Бұл нәрсе мақұлданған жоқ, себебі әр адамның дербес өмірі бар, және ол әр адамның құқығын таптаумен тең деген секілді негізгі себептермен мақұлданбады. Бірақ өзіңіздің пікіріңіз қалай бұған? Мысалы, ажырасқаннан кейін олардың әрқайсысына несие бермеу. Бұл қаншалықты дұрыс шешім? Дәл осы шешім арқылы біз мысалы ажырасудың алдын аламыз ба, немесе ажырасудың көрсеткішін төмендете аламыз ба деген сұрақ туындайды. Бұл арқылы біз ажырасудың менде осы жерде бір ой туындайды. Мен өзім мына пікірсайыс қозғалысымен айналысып келе жатырмын ғой. Пікірсайыспен қозғалыс айналысқан кезде бізде мындай тақырып болған еді, бойдақтарға салық салу жөнінде. Бұған дейін де көтергенбіз біз. Осы сияқты осыған сәйкес балама сұрақ қой бұл. Ажырасқан адамдарға болашақта несие беру жөнінде. Әрине кез келген адам өзінің таңдауына байланысты. Мен ойымша бұл нәрсені өзім қолдаймын. Себебі қазірде мына ЕГО порталында бір функция бар ғой. Сіз өзіңіздің құмар ойын ойнамау жөнінде өзіңіз келісімге келе аласыз. Басынан бастап блокқа қойып тастайсыз өзіңізді сол функцияны. Содан кейін сізді ешқашан құмар ойынға кіргізбейді. Сондай функция ретінде қолдануға болады деп есептеймін. Себебі қазір неке құрудың өзі онлайн болып кетті ғой. Каспи арқылы жібересіз, Каспиден қабылдай ма, қабылдамай ма? Неке алмау үшін ажырасудың ешқандай қажеті, несие алмау үшін ажырасудың ешқандай қажеті жоқ. Бастысы жағдай өзіңіз тоқтам қойсаңыз жеткілікті дейсіз. Сондай функция. Айтылмай қалған әңгімеде біраз болуы керек, бірақ оны келесі бағдарламаның еншісіне қалдырамыз. 50 минут осымен аяқталды. Уақыт бөліп келгеніңізге рахмет.
Қымбатты телекөрермен, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыз. Әр шаңырақта Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын.